Маңғыстау облысында шілденің 20-сынан бастап карантин шаралары күшейтілді. Онда көпшілікке Каспий теңізіндегі жағажайда демалуға қатаң тыйым салынған еді. Себебі түсінікті, халықтың топтасуын болдырмау. Алайда бұл талапты тек тегін жағажайлар ғана орындауда. Ақылы жағажайлардың жұмысы бұрынғыша қыза түскен. Карантин күшейтілген 5 күн ішінде Ақтауда Каспий теңізі жағалауына мынадай блокпосттардың бірнешеуі қойылды. Оны полиция қызметкерлері қоршап тұр. Бір қызығы, блокпосттар тек қана тегін жағалауларға қойылған. Ал ақылы жағажайлар бұрынғысынша халықты топырлатып қабылдап жатыр. Сонда карантинде күй талғайтын болған ба? Блокпосттар шаһардың 5 аумағына қойылды. Оның барлығы қоғамдық орындар, яғни тегін жағалаулар. Людей не пускают, с утра уже стоят посты. Менің жұмысым осы теңіздің жағасында. Кіріп шығу қиын боп кетті. Суға түсуге мүлдем рұқсат жоқ. Ал қаланың арғы басындағы ақылы жағажайлар ашық тұр. Түсінбеймін. Талапты неге бірдей қоймайды? Тіпті ақылға сыймайды. Ешқандай қыдыру қызатын жер жоқ. Қиындау екен енді. Кішкен халықта ойлау керек қой, қыдырыстап келген келдік демалуға. Ешқандай не жоқ, барлығы жоқ. Мынау ақылы жағажай. Мұнда ересектер күнге қыздырынып, суға түсіп, ал балалар құммен ойнап мәре сәре. Қауіпті індет бұл аумақта тіпті жоқ дерсің. Ешқандай қауіпсіздік шаралары сақталмаған. Адамдар арасында ара қашықтық та, бетперде кию де, аумақты залалсыздандыру да атымен жоқ. Ақысын төле де, қалағаныңша демала бер. Айтпақшы, мұнда кіру құны балаларға 200 теңге, ересектерге 400 теңге. Көлікпен кірсеңіз 1 мен 2000 теңге аралығы. Қолшатыр мен тапшанның әрқайсысы 2500 теңге. Қызмет көрсету құны осылайша кете береді. Олардың жұмысы заңға қайшы емес. Билік өкілдері облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысын алға тартты. Халыққа ары қарай өтуге болмайды. Жағажайлар жұмыс тоқтатты уақытша. Аумақтарда жүріп тұруға ешқандай кедергі жоқ. Таза ауа жұтуға жаңа 3 адам немесе бір семья көлемінде жүріп демалып таза ауа жұтуға ешқандай тыйым салынған жоқ. Қаулыға сәйкес мына жекеменшік пляждар менен база отдықтар демалыс орындары жұмысын жалғастыра береді. Ол жерде барлық санитарлық жағы нормалар және де ережелер сақталып, солар қадағалау керек. Маңғыстауда соңғы тәулікте 75 адам COVID-19 індетін жұқтырған. Облыста барлығы 2,5 мыңнан астам науқас тіркелді. Бұл деректер қас қарайғанша суға түсетіндерге карантин талаптарын барынша қатаң ұстауды тағы бір ескерткендей. Жәздір Әбіл, Сәбет Амангелдіұлы, Атамекен, Бизнес арнасы.